Хей, бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Жанасыл. Бүгінгі видеода, достар, біз көп роллы ашпақшымыз, яғни соревнование аяқталған болатын, содан ашпақшымыз, достар. Және де айта кететін болсақ, достар, сендерге міне осындай тегін суши керек болса, менің видеомның астында ссылка тұрады. Сол ссылканы басып кірсеңдер, сендерге менің атымнан тегін суши алынады, достар. Сол, так что сол ссылкаға кіріп, тексеріп көріңдер және де комментарияға не түскенін жазып кетіңдер, достар. Бұрынғы видеода менде андай көп запрос болған, яғни тағы да осындай тегін нәрселерді беріңізші деген сияқты. Міне, осының сәті түскен сияқты, сендерге тегін суши алуға мүмкіндік, достар. Так что алып үлгеріңдер. Ал мінекей, достар, біздің соревнованиядан аяқталған сушиларымызды ашайық. Бізге не түседі екен, достар? Маған қызық болып тұрғаны. Так, ё-моё, екі ақ суши, достар. Что такое вообще? Мүмкін емес. Екі ақ суши деген мен үшін бұл, по идее, аз нәрсе. Айтпақшы, достар, және де мен Эштің анандай ниндзя сияқты скин алған болатынмын. Сонымен қатар менде жеті скин, екі скині бар. Енді бүгінгі видеода скин ашып аламыз деген ойдамын. Так что бүгінгі видео қызық шығатын секілді. Ал бізде васаби күші кімге? Байронға түсті, достар. Ал кеттік, ашып тастайық. Ал суши бөліне ме екен бізде? Суши бізде екіге бөлінді, достар, екі сушиге бөлінді. Так, екеуден бөліне ме екен ары қарай? Давай, жми, жми деген шықса. О, міне, достар, дым түспеді, дым түспеді, өкінішке орай, достар, дым түспеді бізге. Ал енді көрейік. Ал мінекей. Бә, достар, обидно, обидно, достар, обидно. Оны таза обидно болды маған. Ал енді мынаған, достар, тағы да андай не шықты. Бізде таңдау мүмкіндігі бар. Брау Бол таңдаған мен алдыңғы видеода негізі. Және де бізде магазинде үш роллы беріп жатырмын. Үш роллыдан бізде қазір не түсетінін бірге көрейік, достар. Ал кеттік, ал. Ё-моё, енді осыдан бір нәрсе түссе деп үміттеніп тұрмын. Егер де болмай жатса, мен ойын ойнап роллыды ашатын боламын. Екі роллы, достар, сразу бір попыткадан екі роллы. Мә, достар, әдемі кетті. Ал енді көрейік енді. Ах, ема, достар, екі роллы деген енді. Ема, Байрон түсіп кеткенше. Байронға түсе ме екен? Просто скиндер түсетін болып тұр ма сонда? Мен бұны енді біліп жазып, достар, ше, шыны керек, осыны дейін мен вообще білмеппін. Мә, достар, не болып кетті? Айтпақшы да, мен то Они Кензидің скиніне жинап. О, достар, екі, төртеу, достар, төртеуден сегізге бара ма екен? Сегіз бе еді, алтау ма еді? О, бізде енді скин событие, достар, золотой суши, достар. Бізде 1000 теңге және де бізде кеттік. Е, достар, Странник Грей, новый скин, достар. Менде енді жетеуден үшеу болды, достар. Жеті скин, үшеуі бар енді, достар. Ема, қалай жолым болғыш мен, достар? Төртеуден қалай золотой түсуге бола ма, не ол? Базар жоқ, достар. Лайк, лайк, конечно, лайк қой мынау. Ал енді, достар, бізде бір скин алынды. Ойбай, қараңдар, менде енді қазір жеті скиннің үшеуі бар. Ал достар, мен енді қазір Грейдің скинін тексеріп көремін. Негізі маған Тара ұнайтын еді да, Тараның скині қатты ұнайды маған негізі ше. Осы скині, осыны да түсіріп аламын деген ойдамын, достар, енді. Ал кеттік, енді бізде Грейдің скинін көрейік. Грейдің скині бізде, мынаны, достар, кәдімгідей анимациясы мощный екен, қылыштың кәдімгі ашып тұр. Енді, достар, мен және өзім айтқандай, мынау Брау Бол таңдағанмын. Брау Бол таңдаған ұнайды. Енді мен бұны өтіп тастауым керек, яғни көп победа жасаған сайын бізге ролы көп беріледі, достар. Так что жеңіс әрдайым бір жақта болу керек. Енді сәттілік тілеп қойыңдар. Енді ойынды бастайық. Біздің тиммейттеріміз қандай болады екен? Маған жинауға көмектесе ме екен, әлде артқа тарта ма екен деген сұрақ, достар. Қасымдағы адамдар, по идее, нормально ойнайтын сияқты. Мен де, айтпақшы, васаби шашылды ғой орнынан, оны әбден ұмытып кеттім. Ал кеттік, көрейік енді. Е, мына Кезидің скин алып алған екен, мықты ойнайды өзі, кәдімгідей ойынды ұрып ұрып қояды екен ақырындап. Қолтық салмасын енді, жігіттер. Ей, ей, ё-моё, достар, бастауын бір гол кеткені ше. Ал енді ультамен бүйтіп чапатақ етіп секірсек. О, өлді, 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 өлді. Ой, Эдгар, Эдгар, ойбай, Эдгарым ау, давай, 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 гол, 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 гол! Ай, хорош, достар. Интернет тартпай қалған болмаса, былай негізі жақсы гол тықтым. 2728 очко бар, достар, менде. Жоғары очко менде по негізі. Ойын барысында победа маңыздырақ емес сияқты, менің ойымша. Очко жинаған дұрысырақ, достар, себебі очконы икспен береді ғой, сол кезде көп көтеріп алғанға шанс бар. Ал кеттік енді, тағы да гол. О, еба, екі голды мен салдым. Сонда қанша очко беру керек еді? 59жетпіс алты дейді. Оны бізге икспен берсе, примерно көп қанша берді, көре алмай қалған соң ғой. Редкиден 10 кредит. А, айтпақшы, 2 икс стардроп екен ғой бізде. Енді роллы қазір осы каткада жеңсек, біз роллы ашатын боламыз, достар. Және де мынаны қараңдар, ана жерде бізде және они скин алсақ болады, яғни кімнің, Кензидің. Соған мен жинап жатырмын, сушиді ашып ашып соны алуым керек. Былайша айтқанда, оны келесі видеоларда, по идее, көруге болады, достар. Асыға күтсеңдер, комментарийға жазып кете салыңдар, қиын болмаса егер де. Ал енді орнына, по идее, аяқ соғуға болады. Менің тиммейттерім, ох, ё-моё, интернет соңғы кездері менде нашар ұстап жүр, так что айып етпеңдер. Это ай, мына головастиктер бар ғой. Ах, е, мына төрт мың жинала ма, не, біреуі? Сонда опасно, опасно. Деловой әңгіме кететін сияқты ма деп қоямын. Что-то здесь не так қой, что-то қатты ойнап жатыр. Но орынды айтсашы, қалай түсіп беремін осы парға пар. А, мына Сенди бізде, и то Сендиде парға пар ғой деймін, иә, по идее. Мәсе, ана жақта да Сенди бар, и то ворон бар. Мә, Сенди өзің. Ой, сен қалай қалай қалдың? Автоприцел деген нәрсе енді бүкіл адамда болады мысалы, ренжімейсіңдер деген ойдамын. Енді автоприцел деген бәрінде бар нәрсе ғой, ол сасқалақтаса, адам баса салады оны. Ол, так что не судите, пожалуйста, өтінемін, ұста. Ай, мынау жүзін толтыратын емес қой, мен салады. Ал, достар, енді бізге жеңіс керек қой. Сушиді қалай ашсам болады енді, достар? Менің ойымша, по идее, қазір жеңіліп қалатын сияқтымыз де. Дұрыстап ойнау керек. 1390 ақ очко, достар, 1390 ақ. Гиперзаряд болып тұр. Так, е, мә, достар, батыр достар, 1695, 1695 вообще, достар, 1754 очко, достар. Да ну, е, бәле, е, үстінде қаптасып кететін ше, қабаттасып. Бұл да бір қабаттасып кете салады ғой. Бұл да болмайды кезде қабаттасып та қала салады, қабаттаспай да қала салады, әйтеуір жынды болады әйтеуір. Достар, прикиньте, 2477 очко ғой. Дым гол салмадым дейді. Гол салсам, тем более қазір ұшып кететін сияқты. Ал салып көрейік енді, бақ шаба ма деп, бап шаба ма деген сияқты. Мынау бошқа тақап айырып қалсам ғой, так, бірақ болмады. Енді енді өйтіп мақтанып керек емес сияқты, бүйтіп өлтіріп мақтанып ойлаймын. Е-мое, е-мое, қалсағаншы, ема, 3353 очко, достар. Что-то қазір кететін сияқты, что-то опасно. Тілдер жаман, интернет жаман лагать етеді, достар, ренжімеңдер. Интернет деген сұмдық тартпай жатыр, достар. Гол ма? О, еба, ей, Шадоу. Мә, достар, Шадоу деген адам есімнен минус он ақ мың очко ма еді? Ранг 3-ке түсіп кеткен ғой то. Ал енді не толды өзі? Бравл пасста, стардроп, стардроптың пайдасы вообще очко, то есть шанс түсу деген ол аз нәрсе легендарный. Сосын ұнамайды маған ше. Ящикті айтады, ящик мега ящик. Кензи ойнап кеттім енді. Так, біздің Союзник іміз нормально болса екен деп ойлаймын мен, кстати. わさび。 Е, қандай скин шығып кеткен Фрэнкке, достар? Қашан шықты бұл скин? Вообще көрмегенмін да ғой мына скинді вообще өмірімде. Мортистің васаби қалай қалай бәрі жүрген сайын жағалап түсе ма? Что за фигня, е? Мортис, ей, давай, міне, достар, осындай сәтте көп күттім енді. Ойбай, Вольт өзін өзін істеп тастайтын шығарсың. Хорош, бес аламын. Достар, енді нормально очко тықты біздің командадағы тиммейтіміз Вольтқа бір шапалақ, достар. Еба. Так, айтпақшы, достар, сендер әр катка ойнаған сайын типа қарап қойыңдар, мүмкін, менімен түсіп қалсаңдар, сендерге берер сыйлығым бар, достар. Оны доказать ету үшін маған жеке личка Тикток парақшама аяғына жіберсеңдер болады, андай скрин жасап немесе көрдім, ойнадым деген сияқты. Достар, сендерге обязательно, достар, менің атымнан сыйлығым бар. Ал кеттік енді, естіңдер деген ойдамын. Так что сендерге сәттілік, маған болса қазір жеңіс, жеңіліс тауып жатырмын, достар. Жеңсек екен енді, 1-1 болып қалды ғой. Ема, вот по идее бәрі нормально деп отыр. Ей, жіберіп тастадым. Шакалдар, шакал істеп кетеді ғой бұлар бәрі до конца. Қарасам, 1-1 деген жоқ, оны қос кете беретін қосады. Мына жақта Макс. И хорош, кәдімгідей құтқарып қалдым да. Қалай, қалай құтқарамын мен, достар? Әдемі ойнаймын ғой, и то интернет қатады маған. Ақ бер, көп. Е. I do not seek revenge. Дай-ка, I дай-ка, only дай-ка. seek Ай, ах, достар, өлтіріп тастады. Енді дополнительное время болады қазір бізде, дополнительный қосымша уақыт өтеді. Одан жиналмасақ, білмедім, достар, енді қадалатын сияқтымын. Еба. Life is like death. Я қайты ма, ақиқат ойнап тұр ғой қазір. Мә, е, Фэнк шоу өзгертті ғой. Хотя, достар, тықса екен, тықса екен, гол тықса екен. Е, кеттім ғой, өзім тығамын, болмай кетті ғой. Ой, интернетте қатып кетіп жатыр, достар. У меня уже бесит интернет ше, кәдімгідей бесит етіп жатыр, мұрынға тиіп жатыр ше. Ағандаш, кәдімгідей лагать етіп жатыр, қатып. Мә, гол ма, гол ма, достар? Қалай, қалай ұстап алды олар? Жынды ғой кәдімгідей. Давай, тықшы. Ай, молодец, молодец, жігіттер, қатты ойнайды екенсіңдер. Рахмет. Ладно, почти 10 000 очко. Менде шақ. Нормально. Хоп. Бізде суши ашылады. Сушидің және де бізде екі суши ашылды, достар. Базар жоқ, базар жоқ, достар. Керемет. Бұл деген керемет нәрсе ғой негізі. Және де бізде васаби негізі острый. Негізі острый. Сила васаби бізде Мортисқа түсті, достар. Керемет, керемет. И екінші ранг қазір көтерілдіміз онда мен. Что за фигня, достар? Бағана бірінші орында сияқты едім. Үшке түсіп қалдым ба уже қада? Тағы көтеріп тастадым. Нифига. Нифига себе. Базар жоқ, базар жоқ. Қатты ойнаймын дейсіңдер ғой, короче. Противник менің, то есть конкуренттерім мықты, жестко. Похоже, I fear nothing. I have no honor. Мынаңғандар. Мынаңғарандар. Мортистің васабиі. Атқан сайын құс шаман болады екен. Айттым ғой мен сендерге, сондай ма деп сұрадым ғой. Сондай болып тұр ғой. По мықты и хорош екен. Great fury! Өлдім ба? Қайда қалдым, прикиньте, кет. I am not worthy. Ой, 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 ой. Like death, except different. Бірақ өліп жатырмын да, қайта қайта. Бірақ өліп жатырмын. Надоел уже менде бар ғой. Шатырыма тиіп жатыр қазір, жесем қайтеді. Сол кезде мен бірінші орынға шығуыма шанс бар. I have found the way of the samurai. Негізі бар ғой, достар, мен бағана, то есть алдыңғы күні ма, кімнен Кензин Васабин ашып алған болатынмын. Кензин Васабин ашып алған. Так что Васабин қолдану керек. I only seek death. Соңғы көрдіңдер ме? Әдемі аяқ жасаған Васаби арқылы. Sliced and diced. Васаби деп қой, достар. Қуып кетіппін ғой, Васаби емес. Гиперзаряд. Ай, жанаса, неге шыға саласың ол гиперзаряд қой. Вообще мен ойыма I деген have no honor. Темадан ауытқып кеткен сияқтымын ба? Sliced and diced. Әй, ертпай. Only my heart is stronger than my brain. Қалай қалай қырылып жатыр, қалай қалай қырылып жатыр мынау. Vengeance is all I have left. Еділ. Time to chop and drop. Біз проигрываем. Достар, жеңілген Silence сияқтымын. Speaks. Shouting whispers. Пойти сдаюсь. Е-мое, давай. Қайтармай. Және де гол емес. Орта слишком көп до одной не. Loyalty and Бәрі duty. атты да бір. Шанс. Давай. Ё-моё, тіпті сияқты едім ғой. Мама, сәл ғой. Ай! Ұстап үлгермедім. Прикиньте, түктер. Ұстап үлгермедім, достар. Ал енді, достар, осындай бүгін осындай қызықты видео болған секті. Секті деп ғой, сияқты. Так что, достар, бүгінгі видео ұнаса, обязательно каналға тіркеліп және лайк басуды ұмытпаңдар. Сендермен бүгін болған мен, Жанасыл. Так, и то ранкымды көрсетіп қояйын сендерге, ранк 3-те тұрмын мен. Ал енді, достар, бүгінгі видео ұнаса, каналға тіркеліңдер және де лайк басыңдар. Сендермен бүгін болған мен, Жанасыл. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар.